Сәбиін туа сала қоқыс полигонына тастап кеткен ақтөбелік ана ұсталды. 27 жастағы әйел қазір тергеліп жатыр. Полиция департаментінің мәліметінше, ол өз үйінде босанған екен, бірақ шақалақ өлі туылған соң қорыққаннан оны қоқысқа тастағанын айтқан. Әзірге келіншектің үстінен қылмыстық кодексінің 100-ші бабы, яғни жаңа туған баланы анасының өлтіру бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ал сараптама кезінде сәбидің өлі не тірі туылғаны анықталады. Содан кейін ғана әйелге қандай жаза берілетіні белгілі болмақ. Еске сала кетейік, қара полиэтилен пакетке салынған нәрестенің денесі 23-ші қазан күні Қарғалы ауданы Бадамша ауылы маңындағы тас жол бойында орналасқан қоқыс полигонынан табылған болатын.